Ал мемлекеттік органдардың мейлінші ашықтығы мен лауазымды тұлғалардың тұрғындарға қолжетімділігі сыбайлас жемқорлықтың алдын алудағы негізгі қадамдардың бірі. Бүгін Ақтөбе облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінде жемқорлықпен күрес мәселесі сөз болды. Облыс әкімі мен департамент басшысы өңірде атқарылған жұмыстар туралы баяндап, алдағы жоспарларымен бөлісті. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Қоғамның індетіне айналған сыбайлас жемқорлықты жою үшін қылмыстың алдын алу маңызды. Қазіргі таңда құзырлы департамент мамандары профилактикалық шараларға аса көңіл бөліп жатыр. Мәселе мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектордағы коррупциялық тәуекелдерді белгілеп, жемқорлыққа қарсы мониторинг жүргізеді және жемқорлыққа қарсы мәдениет пен әдептілік қағидаларын қалыптастыруды көздейді. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алудағы негізгі бағыт мониторинг жүргізу және қол астындағы қызметкері қылмыстық әрекетке барған мемлекеттік органдардың басшыларын тәртіптік жауапкершілікке тарту. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті және парасаттылық қағидаттары мен мемлекеттік органдардың ашықтығын қалыптастыру. Облыс басшысы мемлекеттік бақылауға балама ретінде қоғамдық бақылау институттарын құрып, түрлі кеңестердің рөлін арттыру маңыздылығын атап өтті. Жемқорлықпен күресте мемлекет пен азаматтардың күшін біріктіру өте маңызды. Заңбұзушылық анықталған жағдайда тек бір жақты жазалау тұрғысынан ғана әрекет жасамай қойып, қоғамдық талқыға салып, қоғамдық пікір қалыптастыруда да осыған байланысты аса маңызды. Өйткені қоғамның қандай болмағы сол қоғамның мүшесі әр бір адамға тікелей байланысты. Тұрғындардың сенімін ақтау үшін бірінші кезекте атқарушы билікте қолжетімді болуы шарт. Сондықтан халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында Ақтөбе адалдық алаңы жобалық кеңсесімен бірге өңірде 15 қызмет көрсететін әкімдік және 4 арнаулы кеңсе ашылып, 135 ауылдық округ әкімдігінде өз-өзіне қызмет көрсету бұрыштары ұйымдастырылған. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.